Энергия тиімділігін арттыру және қуатын үнемдеу мәселелерін шешпей, экономиканы тұрақты дамыту мүмкін емес. Қазақстан Республикасы парламенті Сенатының экономикалық саясат, инновациялық даму және кәсіпкерлік жөніндегі комитетінің екі басында өткен көшпелі отырысында осы мәселелер талқыланды. Өңірде қазір энергетикалық қауіпсіздікті қамтуға арналған жаңа технологиялар мен инновацияларды қолданудың тың әдістері игерілуде. Депутаттар электр станцияларының қысқы маусымға дайындығын да бақылады. Бұл Екібастұз МАЭС бір стансасы. Былтырғы жылы бұнда модернизациялау жұмыстары аяқталды. Соның нәтижесінде электр қуатын өндіру 7% ұлғайды. Қазір 5 блок жұмыс істеп тұр. Екеуі резервте. В данный момент вы находитесь на центральном управлении Екібастұзской ГРЭС 1. Қазіргі уақытта 2000 мегаватт қуат өндіріледі. Электр энергиясы тұтынушыларға тұрақты түрде беріліп отыр. Кернеулердің деңгейін осы жерден автоматты түрде бақылап отырмыз. Қысқы маусымға әзірлігіміз жақсы. Көмір қоры жеткілікті. Бүгінде Екібастұзда елімізге қажетті электр қуатының 40%-дан астамы өндіріледі. Жиында артық энергия өндіру және оны сату мәселелері талқыланды. Алдағы жылдары энергетикалық сектор мына бағыттар бойынша дамитын болады. Біріншісі бұл маневр жасау мүмкіндіктерінің үлесін арттыру. Екіншісі бұл энергия активтерінің құнсыздану деңгейін төмендету. Үшіншісі бұл энергия шығындарын оңтайландыру. Мемлекет станцияларды заман талабына сай модернизациялауға мүмкіндік жасады. Ендігі мәселе жаңа жобаларды іске қосу. Себебі қазіргі уақытта әлемде балама энергия өндіру қарқын алды. Бастапқы уақытта бағасы қымбат болғанымен қазір күрт арзандап отыр. Дерекке қарағанда 2030 жылдары еліміз энергияның 50% күн мен желден алады. Қазіргі кезде біз ертеңгі күннің энергиясын іске қосыру жөнінде жұмысты айқындап алуымыз керек, соған жұмыс істеуіміз керек. Сонымен қатар мына өзіміздің қазіргі жұмыс істеп жатқан мекемелердің, оның ішінде мысалы үшін Екібастұз ГРЭС-інің болашақтағы жағдай қалай болады? Егер баламалы энергия көбейетін болса, оның өзіндік құны төмен болатын болса, осы жерде көмір өндіру мәселесі, сонымен қатар электр энергия шығару мәселесі, ең бастысы ол энергияны сату мәселесі қалай болады? Бұл бағытта жаңашыл жоба дайындау үшін нақты ұсыныстар айтылды. Депутаттар бұл өзгерістерді парламент қабырғасында талқылап, назарға алмақ. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.